Hayırlı kiş, hürmetli cemaat. Mene kibitten çıkıp gelem, anda kibitte kassada kupma akşa ekan tüllere kerak kütüp turam. Kompüter kursatır dip. Şunda şayartıp sırayım. Kaç para sana veriyorum diyeyim. Kupma sana vereyim diyeyim. Kupma tıra nihatlı vereyim diyeyim. Şunasın uyga battım biraz. Çünkü anda kassada oturgan yaşkına Tatar hanımı meni anlatıp bergenim. Алар meni bile kubisi. Şuna göre men şayartkanını da bile ешқана şayartkanını. Şuna göre ol aptırap durmadı. Oylagandır bu şayarta dip. Sonradan anlattım indi men. Tülegeç. Men aytam bu Türkçe kupmu tura, kupmu sana bereyim dip. Şol товарымны пакетке салган шақта ойлап қойдым енді. Революцияға қадар біздің татар халқы бірде боршылып тұрмаған, түрік тілін білгендер, шуңа көре алар білмеймін, аңламадым деп тұрмағандар. Мына шу шияқларда тігі проспектта мен бір елні шаяртып, өзім Türkiye'den келген адам кібік тұттым да. Анда бір егіт жүгіргеледі меңе. Недір керек емеп, киосктан бір салырға ол ақшаны уатып шауып келді. 1 минут де сұнасын түзетіп қойды, 1 дақиқа де, нәрсе де. Мен енді ішімнен күлімсіреп тұрам, тұшымнан енді сездірмеймін. Türkiye'den келген деп, түрікше сөйлесем. Çünkü men endi şayan yağından bulğaş, mazaq jurnalından bulğaş endi şuna göre men endi mazaqlagandan ne anın gaybı var dep oylayım endi. Bir qaçan şayartmasaң қызықта түгіл дүния. Bir yolu men şahардың eski şitinde, tüpeginde mi tanış buldu. Ol hazır men dostlarım keledi. Anda bir alla kafe, alla restoran нәрсе buldu. Men anda alay bir Türkçe yaxşı bilmeydirim. Hazır da lençik aytta olmayım endi men mena 100% bilem dep. Şuna qaraganda o vaqtda alay hazır biraz bilsem, anda o vaqtda bek yönle bilmeydirim. Men әлі Türkiye'de bulğaş bir atına Kıbrıs odasım aytam не. Отырауында bir atına bulğaş qayттым да Сидоровка деген бисте бар, шунда ипи пішірәлер, түрклер, миналар білен қайтқаш еш телефоннан үлімтіге кіріп тырышадырым түркше сөйлешерге. Анда меңе Түркияден қазіргі қызғанышқа қаршы мәрхум енді профессор туралы жазған бөлек етіп берген сөзлікні. Шуны мен қолданып түрк тілін үйрене башладым. Әлі 89 жылында Ленинград шаһарында жүгіріп бердім, урамларын, кибітлерін текшіріп, сөзлік сұрап, бірсі болмады шунда. Шунда енді түрк ипекчилер алар, күмәш пішіріші. Шун белән телефон аша сөйләшә, хатта безнең җиңги миндә торадыр, мәрхүм хәзер инде бер абыем торадыр. Оренбур өлкәсеннән авылдан килеп кыш көннеме шул көләдер, yorum дип. Чөнки мин вакытта бераз шикелле устарак сөйли башладым инде. Төркиягә барганда инфинитив белән сөйләшәдерим. Görmek, vermek, bilmek. Соңдан инде görüyorum deyip şulay aytadireyim. Bakıyorum deyip. Вот. Şulay Allah'a şükür biraz öğrendim. Indi şul tigi unutmadım. Indi нәрсе хакында сөйлегәнне. Restoranda сөйләшеп отырганда мен инде күп сөйләмәдем анда. Минем дусым шаяртып шул бу Türkiye'den келген кунак дип мине
Алар сұрау берелер, кім? Мен айтам, үгіретмен, оқытушы, яғни алар өзара сөйлеселер. Мен тыңдап отырамын енді. Ол бәлки тігі достымның идеясы болды неге? Алар тігі журналистлерден қорқар, қойсақта саудагар, бизнесмен. Қойсақта өзлерінің тігі сірлерін сөйлейлер. Шуға көрі бұл айтса, дұрысын айтыра керек. Журналистиканы тігілей бұлай, алар азырақ қысылып отыралар. Ортақ сөйлерге қорқып отырып, шуға көрі ол бәлки аларға айтқандыр, бұл Түркиядан айтайым сені деп, Түркиядан қонақ деп. Шуны айтасы келе. Көбісі оңламай қызғанышқа қарсы. Міне тігі ұрамдағы меңа бір минут, бір дақиқа деген ол егіт ақшаны уақлап кеткені, міне сәмі киосқа. Шунда хатта ол Түркияда болған біраз үйренген көрдіңіз міне. Түркияда біраз болған кіші, шунда да үйреніп қайтқан сөйлесірге бірнеше жүмле. Біздің ата-бабаларымыз орысша айтмышлы, никогда не парились деп айтылар. Мына бір кішік келе, ойте, красавчик, күпәк, түркше күпәк бұла. Мен енді үйренгенім айтасып келе, оңай мен үшінки ассоциативный метод деп атылар енді. Мен аны алман тілін үйренгенде университетте оқытушы айтты, студенческий вариант журналға жазып жібер. Шул хақында мен жазып жібердім, алар менге жауап берділер. Ол көп халық андай методны қолданмай, ассоциативный метод шуға көрі, шул слова картинки деп. Шунда мен қарайым да мәселен күпәк деген. Алар бет күпәк күнді жеқлай бата. Шуға көрі мен күпәк деп атағанны ятлап алдым енді. Шунасын енді күту деген. Мәселен күту яман деген. Күту бақмаған кіші бізде баға дейлер, күтуді яман. Күту бақмасаң, бізде бірсі айтқан бейт ауылдаш татар балаларына. Күту бақмасағыз, ипи жоқ, шай жоқ, шикар жоқ деген. Шон кібік күту. Көп еш сөзлеріні шолтығы ештәсінде ятлап аласың. Жамағат шуны мен түп мағынасы шул менің бүгін сюжетімнің. Айтасы келе, қойда кеткен біздің татар халқының сәлетлері, іліктен ата-бабаларыз, алар бейт қазіргі кібік орта мәктеп тамамлап бермегенлер. Қазір көбісі юғары білім ал берейлер. Хатта инглиз тілін үйренелер. Анда сіз, мәселен, Британияға барыға, яқоя, Америка Қосшы Штаттарына барыға мүмкінлеріңіз көп мәлі? Арағызда көп кішінің шынды мүмкінлігі бар ма? Жоқ. Шуны айтасын келе. Міне Түркия һәм түрк дәулетлеріне барыға еш келіп тұра ол шынды бір нужа дейлер енді. Нужа татар шылтығы орыс сөзін алғанда. Нужда бабай деп әтелер бет шекілі. Мәселен, қазір Азербайжандан алығыз. Мен болдым анда бірінші тапқыр 97 жылына. Шунасын тағы неше 5 тапқыр болдым енді. Шул 97 жылына, 2004-ме, 9-ме, тағы нешенші жылларда ұнтып тұрам енді. Хатта ақырғы тапқыр 2015 жылына шул көзге нәрсе ташланды менге. 97 жылына анда бик көп адам орыс тілін аңлайдыр. Қазір мен мәселе, анда менің бір достым бар. Бик яқшы кіші ол мені хатта. Мұнда біздің шәһәрдә алар енді свояки деп айталар ма? Орысша тігі. Ол бір ханымға қызға үйленген, шул қатынының сіңлісіне үйленген, мұнда бір Азербайжан әдәмі. Шул мені таныштырды. Ол мені тігісі телефоннан шалтыратқаш, Бакуда ол хатта келіп, 4 йылдызлы ма? 4 йылдызлы анда Апшерон деген отель бар, қазір аны жемір ташлаганлар енді анда. Тігі Диңгіз вокзалы янында. Шунда келіп, мені күшілеп, шимаданымны тартып алып, үйінап барды, ойлады мен төлеп тұрам екен деп. Мен айтам, жоқ, бізге тігі конференция шуны көре бізге
түленген бәрі хаммасы деп. Yok апарды да өзінің енді дұрыстан дұрыс айтса, ол өзі тігі қошақ ол беженс, яғни Спитактан қайтқан ауыр халда бірінші қатта түзген де шында Бакуның ескі шаһары шетінде, ескі шетінде шаһарынан баласы үйленем дегеш екінші қат түзген. Хатта енді тағы бір баласы үйленем дегенде үшінші қат түзірге кірішіп жатадыр. Мен ғада айтқан хатын айта қала жефетті қала алмайсыз ма тойға де. Қала алмайсыз ма сұраған еменен хатта шулай. Енді айтасын келе, ол шул үйіне апарып мені қонақ етті. Тәмні шай қойды. Ям яшіл бұршақ қойды. Нәрсе орыс айта, чем богатый, тем и рады де. Шуңа көре. Нешегенде айтырға түрік тілін жамағат. Мен мына шу кейбіттен шыққан шақта қатта ойлағаным, әлі орыс тілінде ашушыны алып барайым сюжетіне. Чүнки татарлар қызғаншқа қаршы тирен қызғаныш қатта. Тирен қызғаныш жамағат. Туған тілінде білмейлер міне. Аларға да мүрәжағат етесін келгені. Енді ярыме айтам, бұл бит ана тілін білген татарлар, алар біздің тігі нәрсе түш, яғни ядро біздің халқымыздың. Шолына көре мен аны енді ярыме айтам. Ең ұңған халқымыздың ең ұңған бір үлішіне мүрәжағат етем. Бәлки аларда нешіктір көңілінде менің сөзлерім, мүрәжағатым нендейдір ойлар оятыр деп. Жамағат татар халқын білелер. Мен хатта Түркияда, Истанбул шаһарында, Гранд базарда бір сатушы түрк білен сөйлесіп біткенім, ол тұтынды білесіз ме? Әлі орамда келімненше татарын sıra тарихыны, алар шулай шул көлемде білем екен ол тарихы бізні. Ол меңе Бұлғар дәулетін тарихын сөйлеп берді, әлі нәрсе сөйледі. Хатта не келген Ахмет Алтун біздің педагогия институтын тамамлады. Шында біз досташы бердік. Ол мен айтқаны Ғабдулла Тоқайны мені абыды тәржімесіз оқинды. Шағырына де. Мені көрдіңіз малар қызықсынып дейтіп яталар. Әлі Истанбул шаһарында мәселен паркта аны Ғабдулла Тоқайның есімін ерті. Біз әлі бір таксида кетіп барғана, мен хатта таксист түрк әйі білем де барысыз әмді де. Шындай де. Мәселен, тағы қайзы. Шыны айтасым келе. Әр кіші оңлы біздің милләтіміздің келешегі ол тігі міне шылбыр бола бет жамағат. Шылбыр. Ненде алтын шылбыр болмасын, ол міне уақыт шылбыры десел болайынды, заман шылбыры. Ана тігі звени деп атылар. Шылбыр. Бір үліші шірік болса, үзіледі кете. Шына көре, ол міне ата-бабаларымыздан күміс шылбыр мы, алтын шылбыр бы келген, міне сузылып келген. Ол міне ғырып ғадат, білім, түрлі яқтан шол тігі. Қайсы дүния тұрмышының қайсы яғын алма. Алар енді алар шул тігі орысша айтмышы идеал деп көрсетәс келмейм. Анда да болған енді түрлі. Шөнкі бізден бірінші революция болған шақта халқыбыз, біздің зиялыларыбыз, яғни интеллигенция гіл шундай өткен мәдіне сұраулар қойғанлар енді. Қайда бара халқыбыз, милләтті біз нәрсе деп, Ғабдулла Тоқайда хатта yazған, уян татар, уян енді. Ол білесіз ме? Уян деген. Ол біздің халқыбыз мәселен, ол вақытта Ғабдулла Тоқай бұршылы берген. Ник сіз орыс тілін үйренмейсіз деп. Қазір Ғабдулла Тоқай болса, бұршылары ник сен татар туған тіліңді білмейсің деп. Бір яқтан біздің халқыбыздың абырой дүнияда өсіп бара. Бүтін милләтлерден сұра мәселен мен. Қырғызстанда, Қазақстанда, мәселен Өзбекстан, Таджикистан, мәселен Түркия,
Hatta түрлі төбәкләргә бар. Сұра. Қазақстанда мен анда бірнеше өлкәдә сұрау бересің. Алар гел татар хакында, татар халкы хакында тик орыс әйтәйт превосходной степени. Тик мактыйлар, тик сокланалар. Біз менә шул алар тиге безне мактаган шундый рәвешкә без инде лайыкмы җәмәгать. Әгәр без инде туган телебезне монда юкка чыгарып яткан чакта. Бездә хәзер дөньяда шулай инде. Менә бу модны, монысы не модны дип. Хәзер җәмәгать бер ягыннан шундый күренеш бар. Төрки халыклар тырышалар bir-birinin аңларга, bir халык, менә төрки халыклар өлемтәдә торырга, тарихын өйрәнергә һәм ничектер менә хөрмәт итәргә бер-берсенә. Әйтәсем килә, мин мәсәлән 4нче курсны тамамлагач Екатеринбург шәһәренә университетта журфакны Казакстанга бардым, өлкә газетенә Аркалык шәһәре. Хәзер инде ул бераз инде бәлкәйләнеп китте, инде ул азаеп китте. Чөнки 90-нчы еллар бетерде аны. Анда мин кайсы вакытта шул теге автобустамы, каямы, урамдамы казаклар белән танышам, алар исләрдә китмидер. Татар халкына. Хәзер алар бераз беләләр тарихны. Хатта менә социаль шелтәрләренә кирегез анда. Анда укыйсыз казаклар язып тора, менә татарлар. Бу татарларның теге өлеше кергән элек, мәсәлән, патша администрациясе тырышкан аларны үз диненә бурырга, безнең татар муллалары шундый агартучы просветитель, ягъни алар барып тырышканнар киресенчә ислам динен таратырга. Мин аны хәзер кызганычка каршы ничә бардым, миңа табып бирә алмадылар. Мин үзем дә бик таләп итмәдем артык. Казакстанның тарихын, мәсәлән, мәктәптәге китапларын сырарга. Элек шул теге Казакстанда булдым. Урал шәһәрендә ничәнче елда, 7нче елнымы, шунда мин сорап алдым. Шул Казакстан тарихы шунда язылган урыс телендә мәктәпләр өчен 7нче, 8нче сыйныфларга. Имеш, менә татар муллалары дин таратып, казак халкын бузганнар, шулай инде аздырып ятканнар дип. Кызык инде, аңларга була инде, анда чөнки сәясәт булган ул СССР чорында динне пишратырга, яманларга, дин әһелләрен яманларга, хатта күп булган иде. Шуңа инде ул бәлки шул казак халкы ул вакытта теге телевидение, радио, газетлар, журналлар татар казак халкын бәлки шул сәясәтнең бер тарафы булган направление. Шуңа күрә шул менә директива шуның буенча тәрбияләгәннәр дә халыкны. Соңында менә хәзер үзгәрешләр барасын Казакстанга, алар безнең татар кардәшләребез дип икенче төрле, мәсәлән, алар безне ачык йөз белән каршы алалар, хөрмәт итәләр. Чөнки безнең инде теге 90нчы еллар башларында Татарстан җумһурияте хакында мәгълүмат киң таралды, суверенитет дип, нәрсә дип шулай. Шундый сәясәт булганга күрә чит илләрдә дә күреп алдылар, кызыксына башладылар, килә башладылар. Шуңа күрә, мәсәлән, 90нчы еллар башларында Татарстанда, Казакстанда кебек, бүтән Төрки җумһуриятләрдә кебек бик күп төрк лицейлары эшләп торадыр. Хатта Türk kardeşlerimiz kübü. Hazır anda sanda var mı? Ne oldu ki işçiler kilerler. İşçiler bir oldu ki ziyalardan ayrılıp dura bir cemaat. O işçiler mesela Allah boğa ki alır Türkler zavod değil mi fabrika, araba.
araba fabrikasında çalışıyorlar, işliyorlar. Çünkü şul tigi avtomobil zavodunda işliyor indi alар. Alар indi аңлайсыз indi işçi kişi anın bilimi de kaç vaqtda indi bilimi ул tigi ziyallarına көбірек. Ну шуны көрсә, гадәттәгечә инде алар bir дәрәҗәдә инде аларның билеме. Алар инде бүтән нәрсә белән кызыксына, чөнки аларга кирәк Төркиядә калган гаиләләрен тукландырырга кирәк. Алар инде күбрәк шул эш белән шөгыльләнәләр, эш белән кызыксыналар. Зыяллар булса, алар татар халкының тарихы белән кызыксыныр. Менә шуңа күрә инде тик бер анда-санда Ораза вакытына киләләр, әнә бер мәчеткә килгәннәр, хәтта 2 төрк дин әһле, Коръан хафизләр. Алар инде үзара сөйләшеп, теге Сибир татарлар әйтә, гапләшеп дип, үзара шул сөйләшеп, бераз инде бер-береннән ничек инде гел кызык түгел бит. 2 кеше тора да гел инде нәрсә инде тәүлек буена круглосуточно шул бер-бер белән сөйләшәләр, инде кызык түгел бит. Шуңа күрә анда шул мәчеткә теге ифтарга йөридер мин. Алар белеп алды да, шатланып инде сөйләшә, анда авыз ачтыралар. Шунда инде бер имам арасында теге шулар арасында берне күргән икән мине. Шуңа күрә бездә ди ни юк ди. Алай ди мөмкинлегебез юк. Авыз ачырганда килмәгез дип шәһәрдәге кешеләргә мөрәҗәгать итте. Мине дә теге әйтәләр бит. Кызым, сиңа әйтәм, килен син тыңлап, шуң кебек мен әйтәм, бу күпсенгән инде. Яри алайса. Бу түрк кардәшебез шатланып сөйләшә кеше бар икән дип, хатта мин аны монда түрк кафеларында шунда таныштырым дигәнем. Аны түрк кафесына барып, чөнки анда түркләр эшлиләр, алар риза булганы абыйны алып килде, ул ди безгә, алар түрк кардәшләребезне бездә ди ифтармы, шул авыз ачсылар, китсеннәр безгә зинһар, без бик шат булабыз. Шуңа күрә ул теге имам миңа әйтә, юк, минем кунакларым, мин аларны җибәрмим дип тискәрләнеп инде артык шулай инде ни. Менә мин бер генә сүз әйтеп салыйм да, шундан шул теге имам хакында әйтмәсем башка. Мин мәсәлән Төркиядә, Истанбулда тордым, анда мәчеттә кунак булып, шунда намазга басадырык, ялан аяк торалар. Хатта мин бер вакытта аякларына карап, аларның аякларына карап, тырнакларына карап, шак көлүп җибәрмәдем. Инде үзегез беләсез, теге өлкән аяк тырнаклар нинди була. Алар ялан аяк. Хам мәсәлән әйтәсе килә, Одессада мин анда Ришельевский белән ни Арнаутская, әллә Средняя Арнаутская, әллә нинди, шул икәү арасында шунда теге гарәп мәдәният үзәге бар. Шунда бар мәчет эчендә инде теге намазхана, нәрсә, гыйбадәтхана. Шунда хатта анда тыйла, мәсәлән, нәски киеп керергә. Хатта төшереп куйганнар. Нәски белән китмәгез, тахарат алдыгыз, ялан аяк менегез дип. Бу имеш мәчеттә бәйләнде, бер кешегә ялан аяк йөрмәгез, нәрсә диде. Шулай ачуланып. Инде хәзер белән шундый вакыт килде җәмәгать. Дин әһелләренә инде танкыйтьләргә дә булмый, кайсы вакытта алар уйлар, менә без инде шундый камил һәммәбез. Минемчә, ул бер ягыннан уйлап торсаң, ул хакта үдер бәлки. Чөнки әйтә, ул халкында чужой монастырь со своим уставом не ходит. Икенчедә уйласаң бит, әнә ник ул менә кеше изге ният белән килгән анда. Менә шул әйтәсе килә. Шунда ул Коръан хафизләр булдылар, аларга мин белән сөйләшергә дә бирмәделәр, чөнки алар кич белән беләсезме, шул мөмкинлеге булмады. Шуңа кызганычка каршы алар хатта мин белән кафега да бара алмадылар, чөнки алар җибәрмәделәр. Алар да шул килеп кызыксынып
кызыксынып кеттилер. Татарстанны татар халкы белән тик кызганычка каршы татар халкы белән сөйләшә алмадылар. Чөнки алар татар күбесе түгел, хата булмас 100% бәлки. Шунда мәчеткә йөргән, ифтарга йөргән берсе татар төркчә сөйләшә алмадан белән. Алар мин инде шуны аңладым аны. Алар мин тик төркчә сөйләшеп киткәч, бик йөзләре ачылып ничектер яктырып китте. Шатланып киттеләр. Инде туктамастан мин белән риза булдылар, тик сөйләшеп торырга тик аларга рөхсәт бирмәделәр. Менә кемдер әйтер инде хәзер. Килгән илгә имеш өйрәнегез дип, телен дип. Ник алар менә Татарстанга бер айга киләләр. Алар кирәкме аларга мәсәлән татар теле. Хәзер җәмәгать түрк теле дөньяда киң күләмдә таралып бара. Һәммә безгә кирәк, ата-бабаларыбызга түнеп, әни әйтәдер, атаңа түнеп ди, шул төркләргә түнеп, мәсәлән, төркләргә түгел, ни, ата-бабаларыбызга түнеп, түрк телен өйрәнергә кирәк. Алар бит хатта әйткән бер вакытта Мисырга барып та белем алганнар, хатта Мисырга. Мисырмы, Мисыр. Шурасын гарәп илләренә барып өйрәнгәннәр гарәп телен. Нигә алар кайсы илләргә тагы барганнар әле? Менә ашыгыч рәвештә искә килми. Алар гарәп телендә сөйләшкәннәр. Алар фарси телендә сөйләшкәннәр. Шуңа күрә безнең телебездә бик күп фарси сүзләр. Мин аны хатта менә кызыксынам, мин аны күргәнсездер. Куям теге фарси сүзләрне сүзлеге дип безнең татар телендә нинди сүзләр кулланалар дип. Бик күп анда. Мин башта гарәптән дип уйлаган. Шуңа карасам фарси. Соңыдан инде яңадан игътибар итсәм, гарәп теленнән дә күргән. Инде яңадан карасам аралашып беткән икән. Аңлап та булмый. Кайсы телдән. Анда-санда тик аңларга була. Мәсәлән, тәрәзә. Ул тәрәзә бездән мин аңладым, ул безгә. Мәсәлән, фарси теленнән килгән. Чөнки төркләр пәнҗәрә ди. Мин уйлыйм, әгәр дә безгә фарсидан килгән булса, тәрәзә, таҗиклар да тәрәзә ди. Инде пәнҗәрә ул бәлки гарәп теленнәндер дип. Мин аны бик тирән өйрәнерим, чөнки миңа кызыксынам шул теге этимология диләр. Сүзләрен этимология кайдан килеп чыккан. Әмма халык бик кызыксынмый. Ул менә монда бездә шәһәрдә бер иреннән аерышкан бер ханым, безнең татар кеше дә түгел, тик таныш кеше, Америка Кушма Штатларына китеп шунда урыс телен өйрәткән. Урыс телен өйрәткән янда. Инде хәзер хәләл җифтәнең инде илек хатыны белән аерышканда, шуңа күрә анда Америкада шундый кануннар, моның бөтен пенсияга җыелып барган акчасын шунарга калдыралар, чөнки ул балалары белән калдырып киткән хатынын. Менә бу инде эшсез калгач, бу инде шул бер генә шул ханым моннан киткән. Ул инде гаиләне тәэмин итә, ягъни обеспечивает финанс ягыннан. Инде хәзер мин ушы яңа күренешләрнең урыс әйтә в свете новых явлений нәрсә шулай дип. Шуңа күрә яңа күренешләрнең утында дисәм инде яктысындамы карасаң, мәсәлән, инде белмим анда мин кызыксынам менә. Күп монда халык өйрәнә. Алар бит бара-бара ничектер битараф була. Менә мәсәлән, үзебез бит битараф булдык. Безне менә СССР чорында партия тәрбияләде. Ул вакытта мәсәлән мин безгә теге соцлагерьгә кергәнчә милләтләр була, телен өйрәнсәң, ул мөмкинлек ачыладыр. Анда булды инде, мәсәлән, алман телен. Ул бит ГДРның газетләре аша. Булды, мәсәлән, Британия. Аларның
инглиз тілін. Анда хатта Morning Star деген, утренняя звезда деген, аларны ертеңгі йылдыз деп атаған коммунистлардың газетінен шуны қолданып үйренділер. Түрік тілін бізде үйренмеділер. Ник міне? Бәлки біз иқтибар етмесін деп, бәлтігі тілдеріміз ненде яқын екен деп, бізге оңай болар шет ел мәселен тілін үйренерге. Ник міне бізге алман тілін үйреттілер, ник бізге инглиз тілін үйреттілер. Шунда түрік тілін үйретмеділер бізде мектеплерде. Біз мәселен бик оңай ғана үйренерік. Ол бит тұрмышта бүт нәрсе керек. Жоқ, бізге бик аны тақдим етмеділер мектеплерде. Шуға көре үйренерге мүмкінлік болмады. Хатта айттым бет мен башта, сюжеттің башында. Мен Петербургтың улақта Ленинград шәһәрендә китап кибетінен икенче кибетке шау бердім. Сізде түрки, урыс, урыс, түрки сүзлігі бар ма деп. Хаммасыме жоқ деділер. Шуны мен енді ойлап тұрам. Ол вақытта мүмкінлік бізге ашылмады. Қазір мүмкінлік бар. Ник үйренмеске түрк тілін. Хатта міне кім міне мұнда бізе вақытында Татарстанда мектеплерде татар тілін оқытқан шақта әйтелер, не керек ол бізге? Не керек? Кім үйренген, алар соңғыдан Түркияға барып, мен тіге қараған ем. Анда бар Анталия деген Махмутлар бір район. Бик кубанда урыс халқы яшейкен. Енді урыс тілінде сөйлешкен халықтыр. Көбісі урыс деп айталмайм енді. Урыс тілді халық бик көп яшейкен. Ол жерде Махмутлар деген. Мына көрдіңіз ме? Қайсылары баралар да аптырап білмей тұралар. Міне әгерде кіші ана тілін білсе, шынасын аңа енді ол тіге түрк тіліне басқаша қысқарақ бола. Түрк тіліне көшерге қысқарақ, шөнки бик көп татар сөзі түрк сөзлерден бик яқын. Біраз тек тіге бізде тау десе, алара дағы де, т орнына д, г орнына деп, да орнына деп қоялар мәселен. Енді әгерде тілесәгіз, мен бәлки комментарийларда білдірсәгіз мене, мен бәлки міне татар тілінде видеолар ясармын, Алла берсе. Түрк тілінде, мәселен, түрк тілі, татар тілі яқынғы хақында. Неде сөздер бізде нешік оңай үйренерге, нешік ятлап алырға бола, нешік яқын біздің сөздері біз, бәлки біреуі пайдалы болар, чөнки қайсы уақытта Түркияға барсаң, сен алар тілінде сөйлерсең, алар бик шатланып кете. Хатта алар міне бізді тігі сөзліклерді үйретелер. Не деп? Андай иселнешіге қошалар, мәрхаба деп, шынасын тағы нәрсе деп, тәшәкүр еддерем деп әйтелер. Ең яқын көрелер, мәселен, орамда кетіп барасың, сұрайсың алардан, міне шушы жеріне, міне шушы жерге қажик нешік барып жетірге деп, ол түрік қардашыбыз тұтада қолыңнан сені 2 кварталына ерінмеші сені аппара көрсетіп бере. Шунда сен аға тәшәкүр десең, тәшәкүр еддеремсең, ол бик долқынланмай. Әйтсең, Аллаға разы болсын десең, ол шатланып кете, әйтерсің, сен анарға игілік көрсеттің, ол сеңа игілік көрсетмеді. Міне жемағат, туғандаш халықларын тілдерін үйренігіз, әнне мәрхум айтадыр, рұқсат болсын. Хөнәрні үйренді, жиренді. Енді түрк тілінен жиренмеске керек, шунда да үйрендірге керек. Шундан сау болашасып келе, тағы тілесәгіз, мен бәлки түрк тілінде татар түрк тілдерін нешік яқынлығы хақында видео ясармын, Алла берсе сізге. Шунда біраз үйреніп қалырсыз, өзім білгенні сізге үйретірмін. Иқтибарыңыз үшін рахмет, есен сау тұрыңыз.